Президенттің бес әлеуметтік бастамасы қоғамдағы ең өзекті мәселелерді қамтып отыр. Сондықтан ол мемлекеттің дамуына тың серпін берері сөзсіз. Бүгін қазақстандық сарапшылар елбасы ұсынған жаңа бастамаларды талқылады. Мамандардың пікірінше, мемлекет басшысы ұсынған өзгерістер әлеуметтік жағдайдың жақсаруына ғана емес, экономикамыздың дамуына және жеке салаларды жетілдіруге елеулі әсерін тигізбек. Мәселен, ипотекалық несиенің қолжетімділігі құрылыс саласының дамуына ықпал етеді, дейді сарапшылар. Осы орайда жаңа жұмыс орындары ашылмақ. Стратегиялық зерттеулер институты өкілдері елбасы айтқан тапсырмалардың орындалу ретіне де тоқталып, өздерінің тарапынан түсіндіру жұмыстарын жүргізетінін жеткізді. Қай уақытта адам өзінің рухани жағына көңіл бөле алады? Ол өзінің тұрмысы түзелген уақытта. Сол үшін енді үкімет тарапынан, яғни мемлекеттік органдар тарапынан халықтың пікіріне, яғни қоғамның пікіріне құлақ асудың нәтижесінде үкімет өздерінің экономикалық көрсеткіштерінің бәрін сараптама жасай отырып, әлеуметтік бастамаларды көтеруге жететіндігін ескере отырып, елбасымыз кеше осындай халыққа жағымды бес бастаманы көтерді.